Бұл осыдан 5 күн бұрын түсірілген бейне жазба. Әлемді дүрліктірген коронавирустың таралуына орай қала тұрғындарының алдын ала қамданғаны. Әбігерге салыны базық түліксіз қалатындай дүкен сөрелерін босата бастады. Қазіргі уақытта Ақмола облысында адам өміріне ең қажетті, яғни әлеуметтік маңызға ие 19 азық түлік түрінің 6 айға жеткілікті қоры бар. Кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының айтуынша баға тұрақты болмақ қалайда, дәл қазір біз орталық базардамыз. Мұнда қант бағасының сәл өскендігі байқалады. Оған сатушылардың өз айтары бар. Өйткені қанттың көтерме бағасы да сәл өскен. Адамдар уже оптымна мешокта 250-ден сатып жатыр. А бізде розница ғой. Бізден алыватқан жоқ, 250 деп тұрған. Алыватқан жоқ? Жоқ, оптымнан алып кетіп отыр, трояның ішінде. Қабымен 250-ден, 25 килограмдық жоқ, 50 килограмдық бар. Ал тұрғындардың пікірі сан алуан. Ну, а куда деваться? Какие поставят? Қандай баға қойса да, сол бағаға аламыз. Басқа амалымыз бар ма? Әрине бәрі қымбаттады. Да вы знаете, немножко поднялись, но ничего. Сіз білесізге, баға сәл көтерілді, бірақ шыдауға болады, бұдан әрі көтерілмейді деп ойлаймыз. Өйткені ел президентінің өзі бағаны тұрақты қылыңдар деп айтты ғой. Қарапайым халыққа салмақ түсірмеңдер деді. Ал өңірдегі азық-түлікке қатысты айтар шағымым жоқ. Орталық базарда саудаланып жатқан жеміс-жидек пен көкөністің бағасында ауытқушылық жоқ. Картоп құны 130, пияз 120 теңге. Все необходимые товары у нас есть. Бізде халыққа барлық қажетті тауарлар бар, ештеңе қымбаттаған жоқ, бәрі тұрақты, барлығы өз өнімдеріміз. Ал облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы бағаны назарда ұстайтындығын айтады. Продукция у нас имеется из стабилизационного фонда. Тауар алғашқы сатып алынған бағаға сай болады. Өңірдің азық-түлік өнімдерін тұрақтандыру қорында да өнімдер бар. Биыл азық-түлік алу үшін қосымша 500 миллион теңге бөлінді. Оған тұрмысқа ең қажетті заттар сатып алынады. Сондай-ақ қорда өткен жылдан қалған азық-түлік те бар. Атап айтқанда ұн, сұйық май, күріш, жарма. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев өңірге сырттан келетін азық-түліктердің түрлерін уақытылы жеткізуді қадағалауды тапсырды. Сондықтан дәл қазір әбігерге салынуға еш себеп жоқ. Айгүл Мырзағалиқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.